Армысыздар, қадірлі көрермендер, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы қазақ эстрадасының өкілі, әнші, актриса Меруерт Түсіпбаева. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Меруерт осы аптада қызу талқыланған мемлекеттік тіл мәселесі болды өкінішке қарай тағы да. Жұлдыздар отбасы журналының редакторы Жарылқап Қалыбай мемлекеттік тілде сөйлеуімді талап еткенім үшін 3 күнге қамалғандығын мәлімдеген болатын. Жалпы осы оқиға қатысты сіз қандай пікірдесіз? Енді заңға жүгінетін болсақ, 97 жылы қабылданды заң мемлекеттік тіл қазақ тілі деп. Бірақ енді заңды кім жазып отырғанын қайдан білейін? Сол 4-ші бабында мемлекеттік тіл қазақ тілі деп жазылғанмен, оның 11-ші ма, 8-ші ма бабында қазір есімде жоқ, орыс тілі ресми тілде қазақ тілімен тең қолданылады деп жазылған. Енді бұл жаңағы оқиғада мен бірақ нәрсе айтқым келеді. Мемлекеттік тіл қазақ тіл болғандықтан ол стюард, шетелге шығып жүрген стюард болса, қазақ тілінде, орыс тілінде жаңағы енді біздің 8-ші бабына ма, 11-ші бабына жүгінетін болсақ, қазақ тілінде, орыс тілінде ағылшын тілін білуге тиіс. Енді тағы бір оқиғаны айтатын болсам, 29 қаңтар күні біздің елімізде, мемлекетімізде өте үлкен қайғылы жағдай болды. 21 адам Скат авиакомпанияның кесірінен бұл өмірден озды. Соның ішінде кішкентай шақалақ балада болды. Ал енді қазіргі мына оқиға тағы Скат авиакомпаниясымен болып отыр. Мен бұларды дұрыс, бұларды шындық деп қосыла алмаймын. Мемлекеттік тіл қазақ тілі. Қазақ тілі деп 97 жылы сондай қаулы шыққан, мөр басылған. Бүгінгі күні олар қандай тілде, жаңағы мемлекеттің беделі туралы да 11-ші бабында айтылған екен, мемлекеттік тілдің беделін арттыруға орыс болсаң да, ойғыр болсаң да, кім болсаң да, қазақ тілі мемлекеттік тіл деп саналғаннан кейін, сен сол мемлекетте өмір сүріп жатқандықтан мемлекеттік тілдің беделін арттыруға сенің жаңағы өз үлесіңді қосуың керек. Сіз Қытайға барыңызда сөйлеп көріңізші басқа тілде. Жақсы жақын араласатын отбасы бар Қытайда. Сол кісілер бер жаққа көшіп алды. Неге? Өте жағдайлар жақсы болатын Қытайда. Өте танымал адамдар болатын Қытайда. Олар айтады, Қытайлар ақыры кішкентай-кішкентай жаңағы адамдармен аз ұлттардың мектептерін жауып тастады дейді. Жауып тастады. Керек пе? Жұмыс істегің келе ме? Қытай тілінде сөйле. Қытай тілін меңгер. Өйткені мемлекеттік тіл Қытай. Басым көпшісі сол жерде тұратын азаматтар қытайлар. Жалпы Скат әуе компаниясы белгісіз адамдардың атыменен, куәгерлердің атыменен мәлімдеме таратты. Жарылқап Қалыбай ішімдік ішкен, тәртіпсіздік жасады деп. Сіз Жұлдыздар отбасы журналмен жиі байланыстасыз, концертіне қатысасыз. Жоқ, жоқ. Жалпы Жарылқап ағайдың бұндай мінез көрсете ала ма? Жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ. Ол кісі биязы, мәдениетті оқыған адам. Аталған оқиғадан кейін көлік және коммуникация министрі Асқар Жұмағалиев азамат авиация комитетіне жиналыс жасауды бұйырды. Авиакомпаниялар болсын, аэропорттар болсын деп. Ол жерде бірқатар мәселелермен қатар мемлекеттік тілді пайдалануда мәселесінде сөз болады деді. Жалпы бұндай жиынменен мәселе шешілмейді. Жоқ, шешілмейді. Сіздіңше? Меніңше, осы қазақ тілі туралы көп адамдар әңгіме айтады. Не қатысты айтатын болсам, балам үйдің жанында болғандықтан орысша балабақшаға барды. Бірақ бір жыл қалған кезде баланы жұлып алып, алыс болса да адам жалдасамды қазақша балабақшаға беріп, тағы да адам жалдасамды үйімнің маңайы орыс мектебі. Үйімнің маңайы орыстың мектебі. Мына жерге бара салып жаяу келесісі оған маған түгімді кетпейді. Бірақ адам жалдап, мен басқа қазақша мектепке бердім. Неге? Өйткені жаңағы ел болам десең, бесігіңді түзе дейді. Мен ойлаймын, әу баста жаңағы бәрі осын тақырыпты қатты көтереді. Бекболат ағамыз, Мұхтар Шаханов ағамыз қатты биік көтереді. Мен ойлаймын, бір ағамал бар. Осы тіл туралы мәселені қабылдаған кезде сол қытайлар сияқты ақырын-ақырын қазақша, орысша балабақшаларды жауып,
ақырын-ақырын қазақша балабақшаға көшу керек еді. Балабақшадан кейін бала қайда барады? Мектепке барады. Мектептердің де санын неғұрлым азайту керек еді. Сол кезде кішкентай балалар, мен өзім талай көрдім, менің баламен оқыған балалар орыс балалар. Кішкентай орыс балалар сондай сүйкімді әдемі. Қазақша балабақшаға барып, қазақша сөйлеп жүргенді өз көзіммен көрдім. Сол үрдісті жалғастыру керек еді. Кешеден бері әлеуметтік желілерде біздің жұлдыздарымыз қайда, жұлдыздар отбасынан үнемі шығатын. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Біздің сол қайда жалпы? Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Мен жаңа өте қатты қосыламын. Мен өз басым 3 күн бойы мына бетім жаңағы ыстыққа кегіп, Абадан Жібек жолында деген жаңағы шынын айтсақ, жаңағы кішкене кімнің ойлап тапқан кім біледі, жестокий игры деген сияқты үлкен жаңағы жобаға қатысып, сол жерде талай ұлттың өкілдері қатысқан жобада біз бірінші орын алып қайттық. Демек қалаға бүгін келдіңіз? Қалаға түнгі 4-те келдім. Сол уақытта жаңағы сай-сайды аралап тасты, тасқа мініп тауға секіріп жүрген кезде интернетте жұмыс істемейді, ұялы телефондарда жұмыс істемейді. Қалаға келе жатып түн ортасында интернетті қосқан кезімде жаңағы осындай жағдай болғанын білдім. Және де Алтынай деген ол кісінің жұбайын жақсы танимын. Сол қызға хабарласып, бүгін таңертең тұра сала бірінші сол қызбен хабарласып, әйтеуір бәрі жақсы ма? Енді әрине отбасы бар, кішкентай жаңағы сәбилері бар азамат болғандықтан бүгінгі күні ол кісінің тек қана аман-есен сол жерден шығуын ғана тілеймін. Басқа әншілер қайда жалпы, неге көрінбейді? Осы есіңізде бар ма, баяғыда бір қайғылы уақиға болған кезде жаңағы Нотр-Дамда ма нені жапқан кезде балаларды бірақ жалып террористтер алған кезде Кобзон барып, Иосиф Яковлевич Кобзон барып, сол балалардың бір-екеуін құтқарып алып шығып еді ғой. Сол сияқты енді мен ойлаймын кейбір кезде жаңа әрине әнші тек қана сахнада әдемі көйлегін киіп алып бейнеклиптерді түсіріп жаңағы сол тойға барып ақша алу оның тек қана сол ғана емес оның жасайтын жұмысы кішкене әншілер саясатқа да кішкене қатысты болу керек деп ойлаймын өйткені кейбір әншілер айтады біздің үлкен аға апаларымыз жоқ мен саясаттан аулақпын мен тек қана ән айтып жүремін деп осы мемлекетте өмір сүріп жатқандықтан өзіміздің осы мемлекетіміз біздің елімізде өзіміз өмір сүріп нанымызды тауып баламызды тәрбиелеп елге әнімізді шырқап жүргендіктен жоқ мен саясаттан аулақпын жоқ маған бәрібір мен өзім жақсымын мен осындаймын мен болды өзім ісімді ғана істеп жүре беремін деп айту деген ол мен өз басым ойлаймын ол қателік қазақ ұлтшылдары осы оқиғадан кейін скат әуе компаниясына байкот жариялады дұрыс айтасыз сіз ше жасау керек солай иә мен сізге айттым ғой сіз де көп шетелге шығасыз сізде пайдаланбайсыз ба бұл компания сіз білесіз бе осы 29 қаңтардан бері мен скат әуе жолына билет алмаймын мен қорқамын өз өміріме қорқамын сонда ол кісілер билетті қанша ақшаға сатады тегін ұшпаймыз біз қазақ тілде сөйлемесе стюардтары қанша адамды қырып атса самолетке мініп алып қанша ақша төлеп өзіміз тірі келеміз бе тірі келмейміз бе ертең бізді түрмеге жауып қоя ма жауып қоймай ма оны білмейтін болсақ бұл скаттың не керегі бар ойлаңызшы өзіңіз қанша адам өліп жатса мынандай жаңағы мемлекетке жан ашып мемлекеттің тілінің мәдениетінің жаңағы тарихымыздың өркендеуіне өсуіне үлес қосып жатқан адамдар жабылып жатса бізге скаттың не керегі бар мен ойлаймын скатқа мінбеу керек мінбеу керек біз көппіз олар аз қазір не жасаса да біз көппіз егер біз қазір жұдырықтай жұмылатын болсақ біз оларды жеңеміз қанша олардың крышалары жаңағы не болса да сұхбат бергеніңізге уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет жақсы күндерді жолдайық нұрбек